Курманбек Жандарбеков атындағы Жетісай музыкалық драма театры 1969 жылдың 18 қаңтарында ашылған. 55 жылдық тарихы бар өнер ордасында бүгінгі дейін 250-ден аса қойылым сахналанған. Жуырда ғана Құдай қонақ атты қойылымның тұсауы кесілді. Мына халық, мына дастарханның кім үшін жайылып жатқанын білемін? Қайдан білесің, Бажан? Айтайын. Айтпа. Айтып берейін. Айтпа, қызық болмай қалады. Білсін де айтайық та. Жарайды, айтсақ айтайықшы. Мына дастархан бай десең бай. Дүние десе өлетін, біздің сүйікті де сүйкімді енеміздің туған күні. Театр десе көз алдымызға тек сахнадағы әртістер елестейді. Алайда ең негізгі жұмыс перденің ар жағында жүріп жатады. Актер актрисалардың гримінен бастап, олардың костюмдерін тігетін мамандар, тіпті сахнаны құратын қара жұмысшыларға дейін қаншама адамның табан ақы, маңдай тері жатыр. Сондықтан театр ұжымдық өнер деп аталады. Қазір Құрманбек Жандарбеков атындағы Жетісай драма театрында 100-ден аса қызметкер жұмыс істейді. Театр артистерінің қатарында елге танымал тұлғалар да бар. Мәселен, түрлі телесериалдардан төбе көрсетіп жүрген кәсіби актер Қылышбек Қасымбеков театрдың бетке ұстар мамандарының бірі. Алдында ойнаған болатын негізінде ше тура осындай ақсақалдың рөлін. Бұл жерде енді ақыл тоқтатқан, өзі жұмадан қалмайтын сондай бір үлкенге үлкенге зет кішіге сый құрмет көрсете алатын сондай бір керемет ақсақалды алып шығамын деген ойдамын. Қазір 14 жыл болды Жетісай драма театрында жұмыс жасап жатқаныма. Көпшілік біле бермейді. Сен Жетісай, біз басқа областной театрларда жұмыс жасайсың ба деп сұрайды көп саха. Қызметкерлер ұйымшылдықты бірінші орынға қояды. Әр сахнаға шығар алдында бісмілләсін айтып бірге бата жасайды. Бір Алланың өзі жар боп, тілден сүріндірмей, елдің алғысына бөленіп, Құдай қаласа осы жемісіміздің арқасында тауып атқан нәпақамыз, игілігімізге, жақсылығымызға бұйыра берсін, баршаларыңа Алла күш қуат берсін, сахна жеңілдігін берсін. Тек 100% жауап береді. Біз мұндай көрініске жуырда премьерасы өткен Құдай қонақ спектаклінде куә болдық. Сахна сыртында қарбалас қашан да қызық. Мәселен, қойылым алдында құрақ ұшатын жандардың бірі костюмерлер. Өйткені сахна саңлақтарының әдемі көрінуі тікелей осы мамандарға байланысты. Бұл жайында осы салада 10 жылдан аса қызмет етіп жүрген Жәмила Сұқанова былай дейді. Қызу жаңағы жұмыс жүріп жатады. Әсеріміз осы премьераның жақсы өтуіне атсалысып, соларды әйтеуір кем кетігі болмас үшін соларды жаңа киімдерді үтіктеп дайындап тұрамыз сахнаның алдында. Театр сыртында қарбалас қой? Иә, театрдың сыртында қарбалас көрінбейтін. Мұндайда қойылым алдында бөлмесінде таранып дайын отыратын актерлардың да әсері бөлек болады. Қойылымдағы қатал ене рөлін сомдайтын Бақытгүл Қалдарбекова қанша мәрте басты рөлді сомдаса да сахнаға әр шыққан сайын қобалжитынын айтады. Енді біздер әбден рөл ойнап үйреніп қалған жандармыз ғой. Сондықтан қазір енді басталғанша әрине бір толқыныс болады адамда. Ал басталып кеткеннен кейін сахнаға шыққаннан кейін ол толқыныстың барлығы өзінше бір неғып кетеді, басылып кетеді. Енді басталғанша сол толқыныста тұрым қатты. Қалай болады, көрермен қалай қабылдайды деген сияқты. Енді ененің рөлі дегенге келгенде, бұл енді өмірдегі кәдімгі қазіргі заманауи ғой енді. Өзімнің күйеу балдарым жаңа төртеуі енді бұл баршылық бай әйел десем де болады бұл. Қалай десем болады, өте ана өзін биік санайтын әйел де бұл. Күйеу балдарын үнемі күйеу балдарына дейін бәріне жағдай жасап, солай өзіне қаратып қойғанда күйеу балдарын. Сол жөнінде болады қазір спектакль барысында. Әр жыл сайын төрт күйеу баласы жаңағы енесінің туған күнін жасап береді ғой. Сол біреу машина сыйлап жатады, біреу сонда да жақпаймыз дейді да жаңағы. Біреу курортқа жаңағы да билет алып беріп жатады, біреу Дубайға алып беріп жатады. Сондай бір уақиғалардың несі бар бұл жерде. Ерімдерін біздің күйеу балдарымыз қазір көресіздер ғой енді қалай жасайтынын. Сондай уақиғалар бар ішінде. Ал қойылымдағы ең үлкен күйеу бала жағымсыз кейіпкер рөлін Ғалымжан Қаппаров сомдады. Әрі қойылымның авторы да өзі. Мен ең үлкен күйеу баласы ойнаймын, бажалардың үлкені Қанат деген. Одан кейін
кенже күйеу баласы бар, Арман деген, ол ауыл жерде тұрады, намаз оқиды. Ал қалған үш күйеу баласы жақсы ішеміз. Сүйтіп, ол ауылында өзінің бір жақсы көретін көкесін ертіп келеді ғой. Жалпы құдай қонағымыз сол. Және ол кісіні ойнайтын Қылышбек Қасымбек деген осы театрдың актері, қазір кино актер, қай каналда көрсеңіз, сол рөлдерді сомдап отқан азамат, сол және шалдың рөлін ойнайды. Одан кейін арнайы Алматыдан Жүргеновті бітірген Бауыржан Бакиров деген азаматты біз осы жұлдызды қонақ ретінде шақыртып, ол Бірбажаның рөлін ойнайды. Қазақта мынандай мақал бар. Дәурен қонса бір шыбынның басына, самұрық кеп бас еді қасына деген. Сол сияқты бұл жердегі мақсатымыз жәндегі енесінің дүниесі көп, күйеу балдары сол дүниесіне қызығып, егер де енеміз ертең олай-бұлай болса, бүткіл дүниесі бізге қалады деген мақсатпен. А шындығына келгенде бетіп қатты сыйлау ондай жоқ, әңгімелерім бәр осы ертірақ кетсе екен, сондай мақсатта жүретті. Қойылымда театрдың 5 әртісі және Алматыдан арнайы келген актер Бауыржан Бәкіров өнер көрсетті. Актер өзінің әзіл оспақ театрларда өнер көрсеткенімен, драмада тұңғыш рет ойнағалы тұрғанын айтады. Мен қазір жеке агентпін, бірақ Темірбек Жүргенов академиясын бітіріп, осы шаңырақ, осы ауылдың тумасымын, Жетісайдың. Қазір Алматыда мафия тақияда ойнаған, одан кейін Қызық театрында, қазір жеке. Тағы екі бажаның рөлін Қазыбек Әуелбек пен Абылайхан Қыдыралиев сомдады. Ал Құдайы қонақ қатал енеге сыйға келген күйеу рөлін театр әртісі танымал Қылышбек Қасымбек ойнады. Ай, енді қайда барамыз? Артынан жүріңіз. Ай, мен намаз оқиым деп едім ғой. Сізге жүріңіз деп атыр ғой. Мына жалдың ойы ше. Астарлы әзілмен көрерменге күлкі сыйлаған туындының берері мол. Әсіресе енесі келген сәті өте ерекше шықты. Енеміз аш есіп ашып жатыр. Жоқ, қой ол мен жақтырмайды. Ол жақтырмаса да Құдай жақтырады ғой сені. Айта кетейік, биыл Жетісай драма театрының ашылғанына 55 жыл. Осы жылдар аралығында өнер ордасы талай кесек туындыларды сахналады. Сондықтан тұсаукесерге жиналған көрерменнің де қарасы қалың болды. Құрманбек Жандарбеков атындағы Жетісай драма театрында бүгін керемет қойылымның тұсаукесері болды. Өз дәрежесінде керемет өтті, халықтың көңілінен шықты. Халық қошеметін білдіріп, шын ықыластарын білдіріп жатты. Оның өзі әртістер үшін осы халықтың ұрған шапалағымен семіреді демекші. Біз құрметін, халықтың ықыласын сол шапалағынан аңғартық десек жарасады. Бұл өткені қойылым әзіл, қалжың, сатира, сондықтан жанры, сондықтан бұл халыққа өзі жеңіл тартымды, көңілінен шығады деген қойылым. Құдай қаласа, бүгінгі тұсау кесілген қойылым репертуардан түспесін. Қоржындары көбейе берсін осылай жаңа қойылымдармен. Құрманбек Жандарбеков атындағы Жетісай драма театрына толағай шығармашылық табыстар тілейміз. Қойылымға Түркістан, Шымкент қалаларынан сондай ақ басқа да өңірден қонақтар келді. Әсіресе мәдениет саласының қызметкерлері арнайылап келіпті. Бізде жақында енді осында қойылым болады, Алла қаласа. Соны көру үшін арнайы келіп отырмын. Ғалекен талай көріністерін көріп, тамашылап, Шаншар театрында жұмыс істеп, экс актер ғой Шаншардың. Сөйтіп Ғалекенді мына жақтағы қызметтегі барлық балдар, Қылышбек мырза бар, Бауыржан мырза бар, Бакиров. Бәрін етене араласам бәрімен. Сондықтан да келіп, жаңағы өнерлерін құрметтеп келіп, тамашылап, өзіме күшті әсер алып, өзіме керегін алдым менде. Биыл театрдың құрылғанына 55 жыл, осының құрметіне биыл 5 қойылым көрерменге жол тартады дейді басшылық. Ал олардың алды комедия жанрындағы Құдайы қонақ қойылымы болды.